6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Маусым айы жаздың басы жайдары, маусым айы балалардың мейрамы, маусым айы малынып тұрмақ балға, баяу қосып балалардың сайраны, маусым айы қайнап жатқан тіршілік, жап жас өмір жайнап тұрған тіршілік. Баланы мен құстар үні қосылып, қалықтайды көкте ауыз біршілік, маусым айы мейіріміңді аяма. Бала жанын самал желмен аяла, күнге күйіп шомылмаса суына. Саған құшақ барлық бала жаяма. Армысыздар, қадірменді телекөрермендер, жас достар. Баршаңызға белгілі бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Барлық кәмелетке жасы толмаған жеткіншектер мен бүлдіршін балақайларды айтулы мерекесімен құттықтаймын. Себебі бұл күн балалар үшін де, ата-аналар үшін де өте керемет мереке. Бұл күні барлық балалар өздерінің төл мерекелерін тойлап, шат-шадыман көңіл күйде жүргенін көреміз. Бұл күні барлық қалада балалар үшін қоғамдық көліктер, саябақтағы ойын-сауық орындары секілді ақылы құрылымдардың бәрі тегін. Бұл халықтың басым көпшілігі үшін айтарлықтай жеңілдік. Таңертеңнен бастап қоғамдық көліктерге сығылса отырған балалар саябақтарға, кинотеатрларға қарай ағылады. Міне, балаларды қорғау күні осылай болуы дәстүрге енген. Қаламыздың барлық саябақтарында балаларға арналған іс-шаралар өтуде. Мұндай шара балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлап, қуанышқа кенелтері сөзсіз. Балғындар жанын жадыратқан бұл күнді балаларға қамқорлық жасау мерекесі деп айтсақ та болады. Бүгінгі мереке өте тамаша өтуде. Мен қызметкермін. Бұлтанқұлова Бағира Болатбек қызы, кітапхана қызметкері болам Абай атындағы. Бүгінгі күн өте тамаша өтуде, балалар үшін де және ата-ана үшін де өте керемет, барлығы жақсы ұйымдастырылған, жоғарғы деңгейде өтуде. Баланың да көңіл-күйі тамаша, ананың да көңіл-күйі тамаша. Менің атым Күлбаева Жания. Мен Қостанай қаласынан Таразға келдім.
Бүгін балалар мерекесі. Сондықтан барлық балаларды мерекемен құттықтаймын. Менің көңіл-күйім тамаша. Мен Мұратова Жансая. Мен Саркемер мектеп гимназиясынан келдім. Мен Саркемер ауылынан Тараз қаласына, яғни саябақтарды аралауға, қыдыруға келдім. Яғни жазғы мезгілді мен қатты ұнатамын. Және де мен бұл жерде қыдырып жүрім. Маған қатты ұнап жатыр. Жақында ғана сәби қорының ұйымдастыруымен Алматы қаласында дарынды балалар мен жасөспірімдерді қолдау мақсатында Домбыра Дастан номері 1-ші республикалық домбырашы балалар мен жасөспірімдер арасындағы байқаудың ақтық кезеңі өткен болатын. Онда қатысушылар жас санаттары бойынша 6 жастан 11 жасқа дейінгі балалар тобы, 12 мен 15 жас аралығындағы жасөспірімдер тобы болып бөлінді. Ақтық кезеңге шыққан 35 үміткердің арасынан Жамбыл ауданы Аса ауылындағы Мұхан Төлебаев атындағы Балалар өнер мектебінің оқушылары Дәулетбай Аяна бас жүлдені және жас өспірімдер арасында Жанатбек Бағдәулет бірінші орынды жеңіп алды. Дарынымен дараланып жүрген жеткіншектеріміз біздің хабарымызға қонаққа келіп отыр екен. Міні менің қасымда қазір Аяна деген жас домбырашы қыз осы республикалық байқаудың бас жүлде иегері. Аяна, қош келдің біздің хабарымызға. Қош көрдіңіз. Менің атым Дәулетба Аяна Марат қызы, 9 жастамын. Мен 7 жасымнан бастап домбыра тартып келемін. Осы домбыра мектебіне, өнер мектебіне сені алғаш кім алып келді? Мені өнер мектебіне атам алып келді. Өнер мектебіне келгенге дейін домбыра тарта алатын бедің? Жоқ. Домбыраға деген қызығушылық қалай оянды сенде? Өзің тартқым келіп, мен осы мектепке алып барыңшы, мен домбыра тартқым келеді дедің бе, әлде атаң көріп, сен домбыра тарт, осындай өнерге қызық деп өзі сені жетелеп алып келді ме? Кішкентай кезімде түрлі домбыраға арналған сайыстар болды. Сол сайыстарға қарап, мен де домбыраға қызығушылығым оянды. Одан кейін мен атама айттым, атам мені осындай өнер мектебіне алып келді. Қандай тамаша. Сен осы домбыра Дастан деген байқаудың бас жүлде иегерісіне балалар арасындағы. Бұған дейін қандай байқауларда топ жарып жеңімпаз атандың? Жас екпін деген домбырашылар сайысында бас жүлдеге ие болдым. Одан басқа қандай? Одан басқа тағы да сайыстарға бірінші орын, екінші орын жүлдегерлері болдым. Енді домбыра тартқаннан кейін сен қазір күй тартасың, иә? Домбырада ән сала аласың ба? Кішкене ән салам, маған кішкене үйретеді әпке. Болашақта домбырамен ән айтуда ойыңда бар ма? Бар. Осындай түрлі байқауларға қатысасың, домбыра тартасың, түрлі байқаулардың жеңімпазы болып келіп жүрсің, мектепте балалар сені жұлдыз деп атайтын шығар. Иә. Барлығы сенімен дос болуға тырыса ма? Кейбірелері. Достарың көп пе мектепте? Иә. Кім-кім атап бере алсаң? Менің құрбыларым Кавсар мен Анель менің ең жақын достарым. Домбыраны тартқанда ол арнайы домбыра болмаса, кез келген домбыра күйді әуенін дұрыс шығармайды. Домбыраны арнайы жасатасыңдар ма, әлде кез келген жерден сатып алып тапсырып бердіңдер ме? Біз арнайы өзімнің қолыма сай домбыраны размерін жасап, және оның формуласын, және стилін бәрін қарастырып, өзімнің атымды жазып, қай рудан екенді бәрін жасатып аперем деп айтты атам. Қазір сондай домбырамен тартасың ғой, жоқ, ол домбыра болашақта дайын бола ма? Осы мен Домбыра Дастан деген конкурстан, кіші топтан, республиканский конкурстан бас жүлде алдым. Сол ақшама атам 1,5 миллионға домбыра алып берем деді. Турасындай. Байқап отырсақ, сен 8 миллион жүлде қорын жеңіп алған екенсің. Бұл деген кішкентай қыз үшін өте көп қаражат. Ақшаны не істейсің? Ақшаны мен атама берем, атам өзі жұмсап, маған түрлі домбыралар алып береді, және тағы да басқа заттар алып береді. Міне қандай тамаша, кіп кішкентай болып, осындай
байқаудың жеңімпазы атанып жүрген бүгінгі біздің хабарымыздың қонағы Аяна Саған болашақта біздің Қазақтың қара домбырасын күмбірлетіп бүкіл әлемге танытуыңа тілектеспін. Біздің Қазақтың елін, Жамбылдың облысын, Жамбылдың жерін жұртшылыққа танытып жүре бер. Сейтек, бес қыз. Өнер мектебінде 8 жыл бұрын келген. Қазіргі таңда 5-ші сынып оқушысын бітіріп отырмын. Бұл Сабиқ қорының ұйымдастыруымен Домбыра дастан деген байқау. Мен бұнға дейін неше түрлі республиканский және халықаралық жарыстардың лауреаттары болғанмын. Бұл байқау басқа байқаулардан әрине қаражатмен ерекшеленеді. Және бұл байқау жасөспірімдер арасында. Кейбір байқауларда кішкентайлар мен үлкендерді қосып жібереді бірге. Бұл жақта әділ және кішілер және жасөспірімдер болып бөлінді. Менің әкемнің өзі домбырашы. Сол кісі бұрында домбыра тартқан кезде қарап отыратын. Апам бір кездері байқап осы өнер мектебіне алып келген болатын. Содан бері апам қасымды әрдайым қолдап жүреді. Бағдар береді маған апам. Ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін айтып жүреді. Ойнайтын күйім Құрманғазы Серпер.
Балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру қашанда маңызды мәселенің бірі болып саналады. Жазғы каникул балалардың бос уақытының айтарлықтай бөлігін алады. Ол мектептегі сабақтан гөрі баланың еркіндікке, өз үшін қызықты істерді жасау және өз мүдделерінің еркін дамуы үшін қажеттіліктерін жүзеге асыратын кезең. Балалар бос уақытын тиімді пайдаланып, қажетті іспен айналысуына мүмкіндік беретін орта ол лагерь екені даусыз. Осы мақсатта қаламыздағы Дмитрий Карбышев атындағы номер 16 орта мектептің жанынан сауықтыру лагері ашылды. Бұнда балалар түрлі үйірмелерге қатысып, шығармашылығы мен дарынын шыңдайды. Бүгін жаздың бірінші күні, бұл менің және достарымның мерекесі. Мен жазды жыл бойы асыға күтемін, өйткені ата-анам маған қалағанымды алып береді, қыдыртады. Мен жазды өте қатты жақсы көремін, өйткені жазда мен туылғанмын. Бүгін мектепте жазғы лагерь ашылады. Онда да қызық болады. Болатынына сенемін. Міне жайма шуақ жаз мезгіліне келді. Жазды қатты жақсы көремін. Себебі суға шомыламыз, саябақтарға барып, әткеншек тебеміз. Күнде жып-жылы болып тұрады. Бүгін біздің мектепте лагерь ашылып жатыр. Онда қызық болады. Мен қатты қуанып тұрмын. Бүгінгі балалар қорғау күнімен шын жүректен жас бүлдіршіндерді құттықтаймыз. Бүгін 16 мектепте Қарлығаш мектеп жанындағы лагерь өз бастамасын табуда. Лагерде 500 бала қамтылған. Балаларға тегін ыстық тамақ, әрі шығармашылық, физикалық жағынан дамытуда. Түрлі 15 үйірмелер ашылуда. Балалар жазғы лагерде уақыттарын бос өткізбейді. Өздерін дамытумен тағы да басқа қызықты күндермен өткізеді. Қазақ үлгі болар ағаның ізін баста жолын қу. Болам деген баланың бетін қақпа белін бу дейді. Спортқа әуес баланың бетін қақпай, таңдаған спорт түріне жол сілтеу ата-ананың алдындағы бір парыз. Жас жеткіншектің өмірлік жолын таңдауда ата-ананың тигізетін әсері мол. Өсе келе баланың айналадағы құбылыстарға қарап, таным көкжиегі кеңейе түседі. Бала арман алға жетелейді. Олардың қатарында спортшы атанғысы келетін жас жеткіншектер де табылады. Осындай дарынды дарабоздарды спортқа баулып, жеңіс жолына жетелеп жатқан мекеменің бірі қаламыздағы номері 5-ші спорт мектебі. Аты жөнің кім болады? Өзіңді таныстырып өтсең алдымен. Мен есім Шаңғыл Денсуам Қуанышова. Осы футболға қанша жасыңнан бастап келдің? 8 жасымнан бастап келдім. Өзің қызықтың ба әлде ата-анаңның? Өзім қызығып, атам ап келді. Олжас Мырза, мені жаңа ғана біз шәкірдіңізден естідік, 8 жасынан келді, яғни 8 жас деген ол тым кішкентай. Олар түсінбеуі де мүмкін, кейде допқа таласып, бір-бірінен қызғанып қалуы да мүмкін. Дәл сондай жаста, сондай деңгейде келеді балалар. Қиын болмай ма сізге? Иә, алдыңғы балалармен 6 жастан бастадық. 6 жастан ең бірінші қатысқандарымыз. Соның осы жерде 70% осы поледа жүр. Ол өзінің үстіне сол пащи балабақша, балабақшаның жасындағы балалар. Түсіндіру процесінде қиыншылық болады, оны жаңа таңдап, талдап, оның барлығын аз еңбек емес негізінде. Қазіргі таңда мынау екі дүркін чемпион болған қай жастағы балалар?
Осы балалар 2008 жылы туылған жасөспірімдер. Жаңағы сіз Шаңғыл Денисламов үздік жартылай қорғаушы алды. Осы чемпионатта осы балалар мынау жалпы тренировка жасап атқанда осы сол балалар ғой, барлығы 2 рет чемпион Қазақстана болды. Болашағынан үміт күтіп, болашақта осы Қазақстанның құрама командасында бір бетке ұстар футболистеріміздің бірі болатындай деген шәкірттеріңізді атап өтсеңіз. Так, ол біріншіден жаңағы капитанымыз, Диксен Адиат, қазір 2007 жылы бір жас үлкен балалармен чемпионат Қазақстанға кетті, Шымкент қаласына. Мұны жаңағы айтқандай Шаңғыл Денислам үздік жартылай қорғаушы болды мынау өткен чемпионатымызда. Және Леспек Данияр бар, бұл ағасы жаңағы бізде бірінші лигада ойнайды. Капитан Данияр, по-моему, я даже. Капитан Леспек Данияр мына. Ал Данияр, жаңа сенің бапкеріңнің сұхбаты барысында сенен көп үміт күтем. Болашақта жұлдызды футболистеріміздің бірі болады деп саған сеніп отыр екен. Сен осы бапкеріңнің үмітін ақтай алатындай дәрежедегі футболистің деп ойлайсың ба өзіңді? Әзірге біз тренер қосыватырық, болашақта бапкерімнің үмітін ақтаймын деп ойлаймын. Сенің осы әлем чемпионаттары болады, қай командаға сен өзің жанкүйерсің? Мен Аргентинаға жанкүйермін. Қандай тамаша, иә? Осындай жетістікке жетіп жүр, болашақ чемпион. Саған ұстазың айтқан тілекке біз де қосыламыз. Қазақстанның атын шығаратын, тіпті тек қана Қазақстанның деңгейінде емес, бүкіл әлемдік деңгейдегі саған сұраныс көп болатындай спортшы болуыңа тілектеспіз. Дәл менің қасымда осы спортсмендердің жаттықтырушысы, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мирасилов Мақсат, осы нөмір 5-ші спорт мектебінде кикбоксинг бөлімінің жаттықтырушысы. Қазіргі таңда да мына бір апта көлемінде болып, біз Турция мемлекеті Стамбул қаласынан келдік. Онда әлем кубогы өтті, 60 мемлекеттен жуық мемлекет қатысты, 3000-ға жуық спортшы қатысты ол жерге. Сол жерде біздің мектептен 4 спортшымыз қатысып, бір алтын, бір күміс және бір қоланы иеленіп келдік біз. Оны атап айтсақ, Галимов Ильяс алтын жүлде әлем кубогының иегері атанды. Еуропаның 3 қарсыласымен кездесіп, үшеуінде жеңіп, ақтықсында Түркия мемлекетінің спортшысын жеңіп, чемпион атанды. Және де қасымызда тұрған Болат Заңғар. Болат Заңғар да сол жарыстың қола жүлдегері атанды. Алдыңғы Әзірбайжан мен Болгария мемлекетінің спортшыларын жеңіп, Түркия мемлекетінің спортшысына есе жіберіп қойды. Және де тағы бір спортшымыз, ол бүгін келген жоқ, тағы бір спортшымыз күміс медаль алды. Енді сіз осы жаттықтырушы ретінде айтыңызшы, бала неше жасынан бастап осы кикбоксингке келу керек? Кикбоксингке негізі талап бойынша бізде 10 жастан бастап қабылданады. 10 жастан 18 жасқа шейін осында жаттығады. Спорт мектептерінде, балалар жасөспірімдер спорт мектебінде 18 жастан кейін жоғарғы спорт шеберлігі мектебіне немесе кәсіпқой жекпе-жек спорт клубына ауысады. Заңғар, көңіл күй қалай? Саламатсыздар ма? Жақсы, көңіл күйім өте керемет. Осы көп адамдар айтады, чемпионат жарыстарда ең бірінші күміс медаль алғаннан гөрі қола медаль алған қатты қуанады деп. Осымен келісесің ғой? Иә, келісем. Себебі мен өзім тырысқаным, бүкіл барын салғаным, жалпы күміс қола алтында емес, маңыз орынға ілінгеннің өзі керемет қуаныш болып сезіледі. Сол үшін үшінші орынның өзіне спортшылар көп көңіл күйлерін көтеріп жақсы жүреді. Осы спортқа сені кім алып келді? Өзіңнің қызығушылығың ба, болмаса ата-анаң түрткі болды ма осыған келуге? Менің әкем осы кикбоксингке
қатыстыды, сонымен қатысып жүрмін қазір. Әкем түрткі болды қатысуға. Болашақта біздің Қазақстанның, осы Жамбыл облысының түлегі деген атқа ие болатындай олимпиаданың да чемпионы болуға тілектеспіз. Енді жаңа ғана бапкер айтып өтті, бізде бұрымды қыздарымыз да осы кикбоксингте жетістікке жетіп жүр деп, енді қазір сол қызбен сұхбаттасып көрейік. Арнамыздан алыспаңыздар. Жаңа ғана мен айтып өттім, осы бұрымды қыздарымыз да біздің Қазақстанның байрағын көкке желбіретіп, көптеген чемпионаттарда жүлделі орындарға ие болып жүрген сондай өрендеріміздің бірі Көркем. Көркем, сен қай сыныпта оқисың, қай мектепте оқисың? Мен 7-ші сыныпта Абай атындағы мектепте оқимын. Бүгінгі таңда Көркем қай спорт түрімен шұғылданады? Кикбоксинг спорт түрімен шұғылданамын. Кикбоксинг мынау өзі жаны нәзік, тұла бойы нәзіктікті талап ететін қызға бұл өте ауыр болмай ма? Ата-анаң қарсы болған жоқ па осы спортқа келуіңе? Кім түрткі болды жалпы? Мен үйімдегілердің бәрі спортқа қатысады негізі. Маған ауыр болған жоқ. Осы ата-анам да осы спортқа жіберді, қарсы болған жоқ. Енді біз қыздар үнемі сәл бір жерімізге бірдеңе тиіп кетсе, мамалап, анамызға шағым айтып, ауырып, сондай кішкене нәзіктігіміз, сондай ауыру жақтарына сәл бейім тұрамыз ғой. Өзіңде білетін шығарсың, қыз болғаннан кейін оның жаны нәзік. Бұндай жарыстарда көптеген удар тиеді, соққылар аласың, кейде бет аузыңда көгеріп кететін жағдайлар болады. Сондай кезде сыртта жүруге ұялып, қысылып, қымтырылмайсың ба? Маған ондай көп ударлар тимеген, көгеріп ондай болмаған. Немесе кейде болатын. Сол кезде шықпай. Не, қысылып. Бәрібір қызға тән қасиет, ол қысылып, қымтырылу деген бар. Енді осындай соққа алып кейде болады ғой, өзіңнің қарсыластарың сенен басым келгенде қанша дегенмен қыз ер балаға қарағанда сәл жүрегіміз кішкене жұмсақтау, сәл қорқынышқа бейім болып тұрамыз. Сен осындай чемпионатқа барғанда басты мынадай бүйтіп өздерінің түріктарын көрсетіп, сенен басым бұтығын бүйтіп көрсетіп жүрген қарсыластарыңнан кішкене қорқып жүрексіну бола ма? Жарысқа барғанда басында болады, но көрген кезде өзің неңді соперник көрген кезде бірінші қорқыныш болады. Сосын жарысқа шығатын кезде ол жеңемін деп шығасың ғой, сол кезде қорқыныш басылады. Қорқыныштың бәрін басып жеңіске ұмтыламын дейсің. Yeah. Осы уақытқа шейін Көркем қандай жетістіктерге жетті? Мен осы Шымкент қаласында Қазақстан Республикасының чемпионында бірінші орын алғанмыз. Сын осы Қостанайда үшінші орын қола алған. Енді осындай көптеген жарыстарға қатысасың, көбінесе келіп жаттығу жұмыстарымен айналысып жүресің. Қыз баласы кішкене үйдің тірлігіне де сәл бейім болу керек. Жалпы үйдің тірлігіне бейімсің бе? Үй жинап, анаға көмектесу деген бар ма сенде? Жасаймыз ғой, онда үйде жасаймыз, онда уақыт бар. Кейбір қыздар осы тәтті тағамдарды пісіріп, сондай пирог, бәліштерді пісіріп айналып жатады. Сен қолыңнан келе ме? Иә, келеді. Онда осы жаттығу біткеннен кейін кешке қарай жасап. Міне достар, көрдіңіздер ме, біздің Көркем қандай тамаша, ата-анасына көмектесіп, үй шаруасымен де айналысады. Жаңа өздеріңіз білетіндей тәтті бәліштерді де тоқаштарды да пісіреді екен. Онымен қоса осындай жаттығу жұмыстарына барып, чемпионаттарға қатысып, қандай әмбебап қыз, сабақ үлгерім қалай? Кейде спортсмендердің сабағы нашарлап, мұғалімдер кішкене үстерінен жалып айтады дейді ғой. Сөйтіп жатады, сенде ондай болмай ма? Жоқ, мен өзім сабағым 5-ке оқимын. Дарынды мектеп біздің мектеп, сондықтан мен сабағым да жақсы, осы жаттығуға да келемін. Міне тамаша, сабақты да 5-ке оқып, үздік оқушылардың қатарында екен. Көркем, саған болашақта біздің Қазақстанның атын шығарып, байрағымызды көктен желбіретуіңе тілектеспін. Өзің осы спорт жолында көптеген жетістікке жетіп, біздің олимпиаданың чемпионы, әлемнің чемпионы болуыңа бірден бір тілек айтамын.
біздің хабарымыз бүгін қаламыздағы Қарақат өнер мектебіне қонаққа келді. Бүгінгі бағдарламадан сіздер осы мектептің дарынды балаларының өнерін бірге тамашалайтын боласыздар. Hi, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is magic. It's fantastic. You can brush my hair. I'll dress me everywhere. Imagination. Life is your creation. Come on, Barbie. Let's go party. Міне достар, жаңа ғана өздеріңіз тамашалаған тамаша биді билеген біздің бүлдіршін қыздарымыз менің жанымда. Қалайсыңдар, көңіл күйлерің қалай? Бүгінгі мерекелеріңмен мен сендерді шын жүрекпен құттықтаймын. Бүгін білесіңдер ғой, балаларды қорғау күні. Осындай өздерің сияқты кішкентай бүлдіршіндерге қамқорлық көрсететін күн, мейірім төгетін күн. Бүгін сендердің мерекелерің, кішкентай балапандар. Қана, бізбен сұхбаттасуға дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Алдымен менің жанымда тұрған қыздың есімі кім екен, таныстырып өтсең? Альмира. Альмира. Міне достар, бұл бүлдіршіндер Қарақат мектеп студиясындағы биші қыздарымыз біздің. Би өнері сендерге несімен ұнайды? Би ұнай ма сендерге? Иә. Yeah. Кім алып келді сендерді биге? Мамам. Неше жастасыңдар қазір сендер? 5. 5, яғни 5-6 жастағы бүлдіршіндер, иә? Иә. Мектеп оқимыз ғой? Иә. Сабақтың бәрі 5 пе? Иә. Қандай тамаша, міне каникулға шықтық, иә? Жазда демалып жатырмыз. Қайға қыдырамыз жаз бойы? Бассейнге барып, жаздың қызығын тамашалай деген біздің бүлдіршіндеріміз. Достар, міне,
біздің тамаша бүлдіршіндеріміз өздеріңізге жаңа ғана керемет кукла биін, яғни қуыршақ биін тарту етті, иә? Осы би ұнай ма сендерге, қуыршақ? Иә. Сендерге бұл биді үйреткен апайларыңның есімі кім? Жанерке. Жанерке апайлары үйреткен екен. Және қандай би билей аласыңдар бұдан басқа? Зонтик би. Міне, түрлі билерді билей алады екен достар. Біздің бағдарлама сіздердің де осындай өнерлеріңізді барша жұртшылыққа танытуға дайын. Ендеше біз сіздерге де қонаққа барамыз, кішкентай бүлдіршіндер. Бала көздің нұры, көңілдің гүлі демекші, міне қасымда менің көп кішкентай тап тамаша бүлдіршін қыздарымыз отыр. Өздеріңді таныстырып өтсеңдер. Атың кім болады? Қамжан Айлин. Алихан Ерген. Бақыт қызым Елана. Сәуірбек Кавсар. Міне, тамаша осындай төрт қыз өнерлі өрендеріміз екен. Бұлар осындай көп кішкентай жастарына қарамай түрлі конкурстарға қатысып, әнді тамылжыта орындап жатқан жайлары бар. Ал сендер қай мектепте оқисыңдар? 29-шы мектеп. 20-30-шы оқимыз. 29-шы мектепте? Иә. Кәусар, қай мектепте оқисың? 3-ші мектепте оқимын. Мен 12-ші мектепте. Міне, түрлі мектептерде оқиды екен. Байқауымша, біздің бүлдіршіндеріміз Қарахат мектебінде вокал және би үйірмелеріне қатысады. Иә? Өздері көп кішкентай, осындай екі үйірмені бірге қатар алып жүр екен. Ауыр болмай ма, Кәусар? Жоқ. Қаншасы сыныпта оқисың, Кәусар? Сен? Бірінші. Қандай тамаша, бірінші сыныпта оқиды, бірақ екі үйірмеге тағы қатысады. Сабақ үлгерім қалай? Жақсы. Сабақтың бәрі бес пе? Иә. Қыздар, күнделіктің барлығы бес пе? Иә. Міне, каникулға шықтық, сабақ та аяқталды. Грамота алдық қой бәріміз, иә? Иә. Қандай тамаша. Бүгін біздің бағдарламаға сендер қандай ән орындап бересіңдер? Бақытты бала. Бақытты балалық шақ деген әнді бізге орындап береді екен. Енді бәріміз бірге отырып, қыздардың бақытты балалық шақ әнін бірге тыңдайық. Yeah.
таудай талабымен, талантының арқасында талайды тамсандырып жүрген Қайрат Сағынтай, Қарақат өнер мектебінде домбыра және вокал үйірмесіне қатысады. Түрлі байқауларда дарынымен дараланып, жетістікке жетіп жеңімпаз атанып жүрген жеткіншек. Болашақ арманым, қазақтың өнерін күллі әлемге таныту, дейді жас өнерпаз. Домбыра үйірмесіне қатысып жүргеніме 1,5 жыл болды. Ұстазым Бақытжан ағай. Қазіргі таңда қанша күй, қанша ән үйрендің? Біз қазіргі таңда домбыра үйірмесінен Қара жорға, Еркемай, Жастар биі, Нәрағашы және Салкүрең, Әке толғауы деген күйлерді өттік. Сағында естуімше, сен домбырада күй ойнағаннан бөлек әнді айтады екенсің, иә? Әнді эстрадамен айтасың ба, әлде өзің домбырамен бе? Эстрадалық вокал. Эстрадалық вокал, иә? Домбырадан басқа вокал үйірмесіне қатысам. Мен қазір сіздерге ағайыммен фортепианода ән айтып беремін. Бір қыз бар маралдыда қорлығайын, табиғат берген екен күн мен айын. Мұрат қарыз баланы ежелден бауыр еті санаған қазақ халқы, ұрпақ тәрбиесіне бейжай қарамаған. Баланы 7 жасына дейін еркелет, 7 жастан 15 жасқа дейін құлыңдай жұмса, 15 жастан бастап досыңдай сырлас деген сөз бар. Әрбір атана өз баласын жақсылардың қатарында болуға баулыры қақ. Әйтсе де, әр үйдің бір-бір еркесі болатыны жасырын емес. Осындай бұлдыраған бал тілді әр үйдің еркелерінің тәтті тілдерімен айтқан тақпақтарымен, көркем сөзді көркем оқитын жеткіншектеріміздің өлеңдеріне де кезек берсек. Қағай мақтап үш бақтым, ең бірінші бақтым халқым менің, шоған бейім ойының алтын кенін, ой бар болша мен барым, қойымаймын, қымбат ұяқ алтынан лақым менің. Ал екінші бақтым тілім менің, тас сүйекті тілімді тілім бедім, от кесіде дүниеден түнішімде, қасиетті тіліне түнім едім. Бақтым ба үшінші отан деген, Құдай деген кімдеше отан дейім. Орты сөнген жалғанда жан басын ба, оян баяқ кетағы отан менен. Мақтан шым мектебім, саған бақыт жеткенім, бір сыныпта оқитын достарым бар көп менім. Асқар Диас, Тұмарай, Дидар, Әділ, Құралай, білем алып, ән салатын достарым бар мұнандай. Дос қадырым білемін, бірге ойнап күлемін, менім алтын достарым, аман болсын тілегім. Ел итім күліміз, біздер итім күліміз, аттарнаққа қуамыз, біздің әйшін үніміз. Топ-топ, балақан, сап балақта алақан. Топ-топ, балақан, сап балақта алақан. Әке деген панамыз, әке деген панамыз. Кәмпит беше біздерге риза болып қаламыз. Топ-топ, балақан, сап балақта алақан. Топ-топ, балақан, сап балақта алақан.
Бала бақыт, бала базар, бал өмір. Балалармен шат шадыман бал өмір. Баласы бар үйдің бәрі бақытты, балалармен қызығырақ бұл өмір. Балалардың тілі тәтті өзі де, тәтті олардың айта тұғын сөзі де, бұл тұйып ап, бұр тұйып ап өзіне, бұйырып қызметін жасатады өзіне. Бала, бала, жоқ олардың жаманы, үлкенгесін әр аттаған қадамы, сөзбен емес, іспен көрсетсен оған, көргендерін өз ақ тоқып алады. Ұлайым, жер бетіндегі барлық баланың бал дәурен өмірі шат шадыман думанға ұлассын. Жер бетіндегі ешқандай сәби жыламасын. Әрбір шаңырақта балалардың сыңғырлаған күлкісімен арайлап ақ таңымыз ата берсін ағайын.